Демалыс болып кетті осындай. Қарным ашып кетті, мына тойдырмайды да ғой. Мына мусорға тастай салайын. Эх, эх, че за қағаз? Мына ақша ма? Тоқтап көрейінші. Так, бәріңе сәлем, мен дерті. Достар, менде бонус кетті. Ана жақта лучик бар, ол лучикті менен тартып алды, үйімді де тартып алды біреулер. Мен бұл уақытша тұрып жатқанмын, бомжға айналып кеттім. Так, өз ауылыма барып, өз үйіме барып, мына киімдерімді жыртып, біреулер, осы жительдер алып алды. Оңбағандар бәрін жақтыртпай кетті. Сақал түсіп, білесің, арнада көп видео шықпады осының кесірінен. Мен әрең дегенде бір камера таптым. Ей, не деп жатсың? Бізді жамандап жатсың ба? Ха, сен бомж, бізге ұнамайсың. Бәрі көрдіңіздер, достар. Так, достар, тоқтаңыздар, достар. Мынау мынанікі не ұқсай ма? Бір бәле, ойнап көрейікші мынаны. Так, опа, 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 опа! Ема, достар, ұтып кеттім. Қандай код менікі? 467, 467. Достар, кананың ішіне салу керек қой осыны, иә. Салдым, салдым. Так, сіз ұттыңыз, телефоныңызға осы номерді жазыңыз дейді. Айтпақшы, достар, менде бір Nokia бар еді, достар. Nokia бар еді, достар, менде деген мынандай Nokia бар еді. Осы Nokia'ны алып аламыз да, звондаймыз. Төрт. Алло, мен ұтып алған адаммын ғой, 477 деген. Сіз ұтып алдыңыз, банкқа келіп ақшаны тауып кетіңіз. Ема, достар, ебать, қанша теңге береді? Өзіңіз көргендеріңіздей, 100 миллион доллар. Ема, достар, маған қазір 100 миллион доллар береді, достар. Е, не үшін сындырып жатсың? Кетші осыдан. Ей, жительдер, маған тартып кетейік. Құры бар. Достар, мен енді банктан ақша алып келемін, сол кезде кездесеміз. Ё-моё, ё-моё, әдемі ақша. Достар, короче, мен деген ақшаның бәрін Каспиге алып алып, и үстіме киім сатып алдым. Ей, қараңдар, достар, ей, қалайсыңдар? Е, мына үйіңе кіре бер. Осы ауылдағы үйдің бәрі саған. Ей, сен, мен мэрге барамын. Мэр қайда? Е, мэр, е, сен ше, мен қазір сенің орныңды атақтығам, қазір көресің. Саған ақша беремін, Каспиймен номерімді айт. Қанша теңге бердің маған? Қанша теңге болу керек маған? Ба, бір дейтін 10 миллион болу керек. Жарайды, спокойно. Хе, ойнап отырмын ғой. Я прикол ғой, прикол емес, қайдағы прикол? Қазір номерімді айт. Осылай кузнецаны есігіне сындырып жүрген. Қайдасың, ей, айт десе. Аха, жазып алдым. Болды, достар, жазып алдым. Ананы, ей, жібердім. Келді ма? Келді, келді, болды. Ей, жительдер, мынау не болды? Ей, шынды, ей, сендерге қазір ауылдан мына үйді, барлық үйді босатыңдар, ешкім тұрмайды. Ей, сен емес па? Сен емес па бәрін бастаған? Иә, сенің үйің мынау емес па? Бейшара, сенің үйің. Бүгін осы үйді сындырамыз, достар. Осы ғой бастаған бәрін. Ана нені істейік? Мына ағаның үйін тартып алайық. Ей, ана сенің үйің басып жатыр. Ей, дәдә, кешір. Не үшін кешірмейді? Сендер менің үйімді тартып алдыңдар, білесіңдер ма? Мен сол үйде тұру, соны арендовать еткенмін. Өзінің ақшасын төлемей қойған. Мен саған бердім енді, па? Мен саған бердім, ал сен оны қабылдамай, не істедің? Еще мен ол кезде ақшам жоқ, тұрасың тегін. Так, мен мына жердің бәрін полный сындырмаймын, достар. Полный сындырамын, сол кезде вот міне, тез тез сындырып тастау керек. Мен мэрімін ғой, а сен житель болсың. Так, сен кейін сөйтіп сындыра салайын. Ал, так, міне, енді осы үйді полный сындырамыз. Так, Сен қалай бай болдың? Мен лотерея ойнадым ба, не істедің? Я лотерея ойнадым. Сендер жеңіп, сендер жеңіп кетесің осы. Аудан көбері маған бәрібір. Так, булыжниктарына жақтырып жейін да. Достар, енді біз деген айымыз, мэр болып кетті уже. Айтпақшы, мына огородтарды өзім жинап тастамасам, ешкім жинамайды ғой. Осы огородты бәрі жинау деген қалды, бәрі жинау дегеннен қалды бәрі. Гейммод жазып, выживание ға өтіп алайын. Гейммод мен любой жақта мэр болғаннан кейін мен бағана документтерімді өткіздім да, сосын маған не істеді енді? Мен ол уақытта не істесем болады? Короче, енді огород жинап тастайын. Мен сіздермен болғанмен, төртеу. Давайте.